Шұғыл эвакуациялау 13-ші ықшамаудандағы екі тұрғындар түн ішінде бас сауғалап пәтерлерін тастай қашты. Оған себеп үй ішінде өткір газ иісінің таралуы. Мәселенің мән-жайы келесі сюжетте. Оқиға шамамен түнгі 10 жарым шамасында болған. 13-ші ықшамаудандағы 5-ші және 6-шы үйлердің тұрғындары өткір газ иісін сезе бастаған. Остан соң 104 нөміріне қоңырау шалған. Айда тұтқаны көтергендер төтенше жағдайлар мамандары мен полицияға хабарласыңдар деген. Остан соң алаңдаған тұрғындар түгел далаға шыға бастаған. Чё, ма сильно газом воняет, да? Тұрғындар ауылда 1,5 сағатқа жуық тұрды. Төтенше жағдайлар қызметі келіп, иіс көзі тұрғын үйлерден тыс екеніне көз жеткізді. Тұрғындардың айтуынша, иіс 3-ші жылу энерго орталығынан шығуы мүмкін. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті жағдайға осылай түсініктеме берді. 2 тамыз күні кешкі сағат 22:19 куәгерлер Қарағанды қаласының 13-ші шағым ауданындағы нөмірі 5-ші тұрғын үйде өткір газ иісі шыққаны туралы хабарлады. Құтқарушылар келгенге дейін тұрғындардың өздері қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Мамандар тексерді, бірақ ешқандай газ таралу көзін анықтамаған. Дегенмен себепсіз эвакуация болған жоқ. Тұрғындар хабарлағандай оқиға орнына келген газ қызметі 5-ші және 6-шы үйлер арасында улы иіс шығу көзін тапты. Онда біреу газ баллонын шашыратқан деп болжануда. Кейін иіс таралып тұрғындар пәтерлеріне жайғасқан. Че тут сейчас пол микрорайона взлетит? Че за газ? Қайыргелді Құсайынұлы, Наталья Зайцев, 5-ші арна.